Биыл Наурыз айында қазақ тифлопедагогы Ақан Қасымовтың 95 жылдығы аталып өтті. Қазақша нүктені Бұраль шрифтіне енгізген даңқты тұлғаның рухын арнап, облыстық арнайы кітапхана жанынан құрылған Сәулім Май ансамблінің өнерпаздары мерекелік салтанат ұйымдастырды. Ақан Қасымов 1928 жылы Қанаш Қамзин ауылында дүниеге келген. Бала кезінде шешек ауруына шалдығып, қос жанарынан айырылды. Қазақша Брайль әліппесінің сондай-ақ классикалық музыка шығармашылығынан шабыт алған ол, 50-ге тарта әндер мен аспаптық шығармаларын жазған. Арнайы кітапхананың оқырмандары Ақан Қасымовтың 95 жылдық мерейтойына орай тау тұлғаның әндерін шырқады. Луи Брайль, жаңағы француз ғалымы, алтын нүктелі қаріпті ойлап тапса, біздің қазақтың ішінен осы алтын нүктеге қазақша қаріпті қосқан осы жерлесіміз Ақан Қасымұлы болатын. Өзінің жаңағы ол кісі айттым ғой, туа біткен зағип болмаса да жүре келе жаңағы ақауға байланысты зағипқа айналғандықтан қазақша қаріпті осы Ақан Қасымұлы ойлап тапты. Қазақша қаріптерді, яғни қы, ө, лы, жаңағы ын деген сияқты қазақша қаріптерді ойлап тапқан осы Ақан Қасымұлы болатын. Сәулем Ай музыкалық ансамблінің іргетасы 2010 жылы қаланған. Ән ансамблі орындайтын туындылар баян үнімен сүйемелденеді. Музыкалық ұжымның репертуары лирикалық әндерден тұрады. Бұндағы өнерпаздар ерекше дарын иелері. Себебі қандай да бір әнді бірнеше дауысқа бөліп нақышына келтіріп орындайды. Ақан Қасымұлды мен білемін мектеп кезінде. Ол кісі бүгінгі 95 жылдық мерейтойына арналып отыр ғой, сол кісіні есімізге алып отырмыз енді. Сәулем Ай ансамблі сол кісінің құрметіне біздің жыр дегенді өлеңді айтты. Мен айналысу оңайды маған, иә, кішкене гитара ойнаймын, өлең айтамын, сол ансамбльге қатысамын. Кітапхана менің екінші үйім деп санаймын, менің семьям әуелі деп санаймын. Осы қыздарды мен жақсы көремін. Олардың бізге көңілдері қандай жақсы, бізге жылы сөйлейді, жылы лебізбен қарайды бізге. Кітапхана оқырмандары мәдени қоғамдық шараларға да белсенді қатысады. Бүгінде кітап ордасында 2000-нан астам көз жанарынан айырылған жандар келеді. Оларға 70 мыңға жуық кітап ұсынылған. Ақмаржан Қалымбек, Арман Якубов, ЕРТС ақпарат.